Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады, жарияшы Дастан Мүрсәлім. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастықтың 2034 жылға дейінгі бағдарламасы қабылданады. Бұл мәселені бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев бейресми кездесу барысында талқылады. Қазақ басшысы ислам өркениеті мен сәулет өнерінің жауһар саналатын Хиуа қаласында өтіп жатқан кездесудің символдық мәні бар екеніне назар аударып, барлық бағыт бойынша табысты дамып келе жатқан екі жақты ынтымақтастыққа көңілі толатынын мәлімдеді. Қазір арадағы сауда саттық 4,4 миллиард долларға жеткен. Бүгінде инвестиция көлемі 2,5 миллиард доллардан асатын 60 бірлескен жоба да бар. Оның аясында 13 мыңнан астам жұмыс орны ашылады. Халықаралық өнеркәсіп кооперациясы орталығын салу жобасы да сәтті ілгерілеп келеді. Әңгімелесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастықтың 2034 жылға дейінгі бағдарламасын қабылдау бастамасын қолдады. Тараптар Орталық Азиядағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті сақтау мәселесіне ерекше назар аударды. Осы ретте Орталық Азия мемлекеттері басшыларының кезекті 6-шы консультативтік кездесуіне дайындық барысы, сондай-ақ C5+ форматындағы ықпалдастық перспективалары талқыланды. Екі ел президенттері өңірдегі өзара ынтымақтастықты нығайту үшін Қазақстан мен Өзбекстанның теміржол әкімшіліктері арасында бірлескен кәсіпорын құру туралы бастамаға қолдау білдірді. Бұл жобаның мақсаты Қытай, Қазақстан, Өзбекстан бағытындағы жүк тасымалын ұйымдастыру үшін Қазақ-Қытай шекарасындағы және Өзбекстандағы жүк терминалдарын өзара тиімді негізде пайдалану, бірлескен кәсіпорын Трансауған бағытын дамытуға жұмылдырылады. Сондай-ақ жұмыс сапары аясында президент Хива Гиламлари кілем тоқу фабрикасының жұмысымен де танысты. Бұл Өзбекстан жеңіл өнеркәсібіндегі үлгілі фабриканың бірі саналады. Іргесі 1977 жылы қаланған. Мұнда жылына 4,2 миллион шаршы метр кілем тоқитын 4 цех жұмыс істейді. Қос елдің президентіне акрилден ерілген жіп өндіру, кілем тоқу цехтары мен дайын кілем үлгілерінің шоурумы көрсетілді. Сонымен қатар Өзбекстан өнеркәсіп тауарларының көрмесін тамашалады. Павильондарда бау-бақша шаруашылығының селекциялық жетістіктері, тоқыма, химия, тамақ, фармацевтика өнеркәсіп өнімдері, жібек, тері және зергерлік бұйымдар қойылған. Президенттер шекаралас облыстар аумағында экспортқа бағдарланған кәсіпорындар кластерін құрудың маңызды екенін атап өтті. Сонымен қатар Арал теңізінің табанына сексеуіл егіп, аймақтағы экологиялық ахуалды жақсарту үшін бірлескен күш-жігер жұмсау қажет екеніне назар аударды. Қасым Жомарт Тоқаев Өзбекстанға жұмыс сапары барысында президент Шавкат Мирзиёевпен бірге ежелгі Хиуа шаһарының Ишан қала қалашығына барды. Тарихи шаһар ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне Орталық Азиядан енген алғашқы ескерткіш. Мемлекеттік тарихи археологиялық музей қорығында 400-ге жуық тұрғын үй ғимараты, 60-қа тарта тарихи және сәулет ескерткіштері бар. Мемлекет басшыларының қалашыққа экскурсиясы ата дарбаза қақпасынан басталды. Мәртебелі мейманның құрметіне орай өзбек халқының ән күйі шырқалып, театрландырылған көрініс қойылды. Содан соң олар Куния Арк кешенін, Шерғазы хан медресесін, Мұхаммед Әмин Иннах медресесін, Жұма мешітін және Ташхаули кешенін аралап көрді. Қос ел президенті Хиуаның орта ғасырлық шайыры, ағартушы, сопы әрі ойшыл Палуан Махмұт кесенесіне зиярат жасап, оның рухына Құран бағыштады. Содан соң өзбек қазақ суретшілерінің туындыларындағы халықтар бірлігі бейнелеу өнері көрмесін, 19-20 ғасырларда түсірілген фото суреттердегі Хорезм көрмесін тамашалады. Осымен президенттің Өзбекстанға жұмыс сапары аяқталды. Қасым Жомарт Тоқаевты Үргенші әуежайынан әріптесі Шавкат Мирзиёев шығарып салды. Үкімет фермерлер мен мал иелеріне несие және лизинг міндеттемелерін кейінге шегеру бойынша қолдау көрсетеді. Төлем кешіктірілген жағдайда айыппұл салынбайды. Ақтөбе облысындағы ахуалмен танысқан үкімет басшысы республикалық штаб отырысында осылай деді. Тасқыннан зардап шеккендердің ешқайсысы назардан тыс қалмайды. Жан-жақты қолдау көрсетіледі. Азаматтардың несие төлемдері 3 айға кейінге шегеріледі. Арғысын Альмира Оразбай айтады. Үкімет басшысы өңірдегі табиғи апатқа байланысты жағдайды тексеріп, президент тапсырмаларының жергілікті жерде қалай орындалып жатқанын көрді. Алдымен су басқан аймақтарды әуеден бақылады, кейін апаттан зардап шеккен ауыл тұрғындарымен кездесті. Олжас Бектенов оларды мемлекет баспанасыз далада қалдырмайтынын айтты. Мен арнайы келіп отырмын ғой. Президенттің тапсырмасы бар, қаражат бар. Бюджетте де, бюджеттен тыс да көздері бар. Сондықтан
Boyamdamaңыздар, бәрін қалпына келтіреміз. Комиссия құрылып, бәрін есептейміз. Аймақтағы жағдай әлі де күрделі. Қазірдің өзінде 772 тұрғын үй су астында қалып отыр. Тасқын қаупі де әлі сейілген жоқ. Бұрын соңды бұндай су тасқыны болған жоқ. Осы бил осындай көріп тұрғанымыз. Осы жерде 20 жылдан асып тұрып тұрмыз ғой, бұндай болған жоқ бұны. Көп болды. Су қатты келді, қатты. Құтқарушыларға көп-көп рахмет айтамыз. Бұдан соң премьер-министр су тасқыны салдарын жою жөніндегі республикалық штаб отырысын өткізді. Онда апат салдарынан шаруашылық қызметі бұзылған жеке кәсіпкерлер мен шағын және орта бизнес субъектілерінің өтініштеріне сәйкес несие төлемдерін кейінге қалдыру, сондай-ақ кәсіпкерлер үшін салық есептілігін тапсыру және оны төлеуді кейінге қалдыру ұсынылды. Олжас Бектенов үкіметтің фермерлер мен мал иелеріне несие мен лизинг міндеттемелерін кейінге шегеру бойынша қолдау көрсететінін айтты. Төлем кешіктірілген жағдайда айыппұл салынбайды. Әкімдік ұсынған тізімге сәйкес зардап шеккен азаматтардың несие төлемдері 3 айға автоматты түрде шегеріледі деді. 33 мыңнан астам мал басы қауіпсіз жерлерге көшірілді. Бірақ өкінішке орай мал шығыны да бар. Қазір оның барлығы есептелуде. Мен тапсырмам бойынша Ауыл шаруашылығы министрлігі фермерлермен кездесіп, шығынды өтеу мәселесін талқылап жатыр қазіргі таңда. Сонымен қатар үкімет тарапынан несиелер мен лизингтік төлемдерді кейінге шегеру бойынша қолдау көрсетіледі. Банктермен, басқа ұйымдармен тиісті келісім бар. Ал төлемді кешіктірген жағдайда ешқандай айыппұл салынбайды. Су тасқыны басталғалы аймақтардан 19 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір солтүстік, шығыс және орталық өңірлердің 65%-дан астамы әлі күнге дейін қар астында. Үкімет басшысы жауаптыларға қауіпті аймақта қалған ауыл тұрғындарын эвакуациялауды жеделдетуді тапсырды. Альмира Оразбай, 24 кезет. Сонымен қатар Олжас Бектенов Шығыс Қазақстан облысындағы су деңгейін тексеріп, төтенше жағдайдың алдын алу шараларын күшейтуді тапсырды. Үкімет басшысы облыстың Глубокия және Алтай аудандарының таулы аймақтарын тікұшақпен аралады. Тасқын қаупі бар аудандардағы жағдаймен танысты. Облыс аумағының 70%-ын қалың қар басып жатыр, ал қар жамылғысындағы су қоры нормадан 2 есе артық. Бұл қауіптің әлі сейілмегенін көрсетеді деді премьер-министр. Қыстың соңында қар қалың жауған Марқакөл, Қатонқарағай, Глубокия, Үлкен Нарын және Алтай аудандары тәуекел аймағында. Өзендердегі су деңгейі әзірге қауіпті межеге жеткен жоқ. Алайда болжам бойынша облыста дауылды ескерту жарияланған. Күн күрт жылынып, сынап бағана 19 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Сондықтан сәуір айының ортасына қарай аймақта су тасқыны қаупі жоғарылайды. Өңірде жоғары дайындық режимі жарияланды. Төтенше жағдайды жою бойынша облыстық жедел штаб жұмыс істейді. Жағдай ушығып кетсе, күшті құрылымдар мен арнайы техника жасақталып, қызмет көрсетуге дайын. Атырау облысы Жылой ауданында жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жарияланды. Бұған Жем өзенінің деңгейі көтеріліп, елді мекендер мен Құлсары қаласындағы ықшам аудандарды су басуы себеп. Құрсай өзенінде арнасынан асып кеткен. Маңғыстау облысының төтенше жағдайлар департаменті жеке құрамынан 72 адам, шамамен 23 бірлік техника авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу мақсатында Құлсарыға аттанды. Жылой ауданында жағдай күрделі. Қазір ауданның 40%-ын су басқан, ал Құлсары қаласының 35%-ы суға кетті. Тұрғындар қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Бүгін түстен кейін Ұлы Жем өзенінен келген тасқын су 4-ші ауыл және Вақтышылар қалашығы ықшам ауданын басты. Ал Құрсай өзегі арнасынан асып, 6-ші ауыл, 5-ші ауыл, 2-ші ауыл ықшам аудандары суға толды. Тұрғындар қауіпсіз аймаққа көшірілді. Ауданда 10 эвакуациялық пункт дайындалған, жатын орын мен тамақ қарастырылған. 3 күн әйтеуір біздің ауылдың ер азаматтары сол сумен бөгет жасап, барынша алып қалуға тырысты, бірақ дегенмен де ешқандай алып қала алмады. Ауылды су басты. Сол үшінші күнде кеше алдың күні түнде келдік осы мектепке эвакуациямен, автобуспен. Біздің өзіміздің отбасымыздан 8 адам келдік. Жауаптылар қазір келіп жатқан судың мөлшерін тап басу қиын екенін айтты. Жағдай сағат сайын күрделеніп барады. Аудан басшысының сөзінше Шоқпар-Тоғай, Тұрғызба ауылдарына қауіп жоқ. Десе де сақтықта қорлық жоқ екенін ескеріп, ауыл тұрғындары да бөгеттерін бекітіп жатыр. Тасқын судан келген шығын өтеледі, дейді аудан әкімі. Зардап шеккен азаматтарға бізде эвакуациялау пункті арқылы орналасқан пункттеріміз бар. Олардың барлығы да біледі және автобус, тиісті автокөлік барлығы да ұйымдастырылады. Сонымен қатар тұрғын үйге басқа да келтірілген залал шығындарына мемлекет тарапынан барлығы да өтеледі. Соны атап өткім келеді.
себеп тұрғындар тарапынан осы бағытта көптеген сұрақтар келеді. Кешке қарай әуеден барлау жұмыстары жүргізілді. Жағдай аудандық штабтың бақылауында дей жауаптылар. Қазір тасқынмен күрес жұмыстарына 5000-ға жуық тұрғын, төтенше жағдай қызметкерлері, 300-ден аса сарбаз жұмылдырылған. Қауіпті деген аймақтарда қызу жұмыс жүріп жатыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, 24 кезет, Атырау облысы. Қазір ахуалы қиын. Құлсары қаласында 2200-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Тағы 400-ге жуық тұрғын Атырауға эвакуацияланды. Тұрғындарды тасымалдау үшін жолаушылар пойызы тартылған. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша, Құлсарыда алдын ала есеп бойынша 2500 жеке тұрғын үй су астында қалды. Қазір Жем өзенінің су өткізу көлемін ұлғайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. В аварийно-спасательных работах. Құлсардағы авариялық құтқару жұмыстарына 745 адам және 280 техника жұмылдырылды. 4000-нан астам ерікті мен жергілікті тұрғын тартылды. Атырау қаласынан Құлсарға қосымша күштер мен құралдар жіберілді. Өңірдегі жағдай су тасқыны салдарын жою бойынша республикалық штабтың бақылауында. Ал облыс әкімі Серік Шәпкенов бірнеше күннен бері тасқынның алдын алу жұмыстарына атсалысқан жандарға алғыс білдірді. Жағдай тұрақталған соң арнайы комиссия құрылады. Олар келтірілген залалды есептеп, материалдық шығындарды төлеумен айналысады деді. Атырау облысында су тасқыны бойынша жағдай күрделі. Өңірде 5 өзен бар. Үшеуі Ақтөбе өңірінен, екеуі Ресейден бастау алады. 5 күннен бері аймақтағы 20 құрылыс компаниясы мен 6 ірі мұнай компаниялары жағаларды бекітуге, қорғау дамбаларын салуға жұмылдырылды. Қажетті материалдардың резерві дайындалып, инертті заттар жинақталды. Орынбор облысындағы Ирикла су қоймасынан жайыққа жіберілген су Қазақстан аумағындағы Батыс Қазақстан облысы арқылы Атырауға облыстың Индер Махамбет аудандарының аумағымен ағып келеді. Индер ауданы бойынша жаға бекіту жұмыстарына 54 арнайы техника, 408 қызметкер жұмылдырылған. Қазір ауданда жайық өзенінің жағалауындағы қауіпті аумақтарға жалпы ұзындығы 10 километр бөгет салынды. Жайық өзенінің құяр сағасындағы Атырау қаласында барлығы 12 аумақта жаға бекіту жұмыстарын 172 техника жүзеге асыруда. Қазір жаға бекіту бойынша 2 метр биіктікте жалпы ұзындығы 7 километр бөгеттер салынды. Аталған жұмыстарға жалпы саны 5000-нан астам адам тартылған. Бірақ бұның өзі жеткіліксіз. Өйткені бүгін Орынбордағы Ирикла су қоймасы рекордты су көлемін тағы да жіберді. Бұл туралы өзінің Facebook парақшасында Атырау облыс әкімінің орынбасары Жасұлан Бейсенбиев хабарлады. Қазіргі таңда Ақтөбе өңірінен бастау алатын екі өзен бойынша елді мекендерге қауіп сейілді. Бұл Сағыз және Ойыл өзендері. Жем өзеніне қатысты, Жем өзені өзінің арнасынан шығып, кең көлемде жайылып, осылай тасып келіп, қазір Құлсары қаласын қоршауға алып, нәтижесінде жүзге жуық тұрғын үй су басуын орын алып, 5 бизнес объектісін су басуы орын алып отыр. Осы сәтті пайдалана отырып, тұрғындарға айтқым келеді. Осы зардап шеккен тұрғындардың бірде-бірі өздеріне келген зардаптардың барлығы өтелетін болады. Түркістан облысында үш ауылдық округті ағын сумен қамтитын солтүстік Ташкент каналына су берілді. Естеріңізге болса, апта басында Келес ауданы диқандарының уәжін жеткізген едік. Олар 3000 гектарға жуық егістік тіршілік нәрінен қағылып, ерте көктемде егілген көшеттер қурап жатқанын айтқан еді. Оған Өзбекстаннан бастау алатын су арнасындағы ақау себеп. Осыдан кейін қос тараптың су шаруашылығына жауапты мамандар бірлесіп, құрылысты жеделдетті. Бетон қаптамалар жөнделіп, солтүстік Ташкент каналы қайта пайдалануға берілді. Бұл СТК каналы арқылы бүгінгі таңда Келес ауданының үш ауылдық округі ағын сумен қамтамасыз етіледі. Осы ақау бойынша қажетті құрылыс жөндеу жұмыстары атқарылды. Мына каналымызға су келмей, егінді бастаймай отырек. Құда қаласа су кеп, енді бастап атырмыз. Ал Қарағанды облысында су тасқыны қаупі сейілді. Табиғи апаттан келген шығын көлемі аз. Дегенмен зардап шеккендерге тиісті көмек беріледі. Бұл туралы облыс әкімі мәлімдеді. Өңірде 237 гидротехникалық құрылғы жұмыс істеп тұр. Су шайып кеткен 8 жолдың 4-еуі қалыпқа келтірілді. Отмечу. Бұрын қабылданған шаралар су тасқының салдарын азайтуда септігін тигізді. Әрине, штаттан тыс жағдайлар да болды. Біз бұдан былай бұған жол бермеу үшін жұмыс істейміз және бәрін қалпына келтіруге көмектесеміз.
Батыс Қазақстан облысында су тасқынына байланысты 4000-нан астам оқушы қашықтан оқуға көшті. Үш мектепте эвакуациялық пункт ашылған. Қарғын судан қауіп болғандықтан Теректі және Бөрлі аудандарының 10 білім ошағында сабақ онлайн өтіп жатыр. Өңірдегі ахуалды әріптесім Руслан Нұрланұлы баяндайды. Сұлушаш Бақтиярованың ауылын қарғын су басқан. 5 күннен бері балаларымен бірге эвакуациялық пунктте тұрып жатыр. Мектеп жасындағы 2 баласы 4-90-да онлайн бастады. 2-ші класс и нолевой, сосын 3 жаста егіздер и 4 айлық бала. Мектеп кетті. Қазір пока онлайн. Кітаптарымды алып алдым. Осында дәптерлер берілді, сонымен орындап жатырмыз. Бұл эвакуациялық пунктте 30 шақты бала бар. Барлығы да Подсёпное ауылынан. Тасқын су елді мекендегі мектептің жертөлесіне де кірген. Мектепті қазір уақытта дайындап жатырық. Бүгін электр қуатын бердік. Бүгін осы жаңа ғана жылу беріп жатырық, су беріп жатырық. Енді осы бүгін ертең мектептің ішін дайындап, бірінші күннен бастап, яғни дүйсенбіден бастап, 8 мамыр сәуірден бастап мектепті оқуға кірісеміз деп ойлап отырық. Тасқынға байланысты өңір бойынша 4000-нан астам оқушы онлайн білім алуға көшті. Оқу үрдісінде үзіліс болған жоқ. 13 мектеп облыс бойынша қашықтықтан оқуға көшірілді. Онда 4132 оқушы оқуда. Екеуі Бөрлі ауданында, 8-і Теректі ауданында. Енді 13-тің 10-ы осы су тасқынына байланысты қашықтыққа көшірілсе, 3-і эвакуациялық пунктке айналдырылып, онда тұрғындар көшірілген болатын. Сол себепті онлайнға көшірілді бұл мектептер. Сала мамандары 155 мектептің ғимаратында кез келген уақытта эвакуациялық пункт ашуға мүмкіндік бар дейді. Тасқын басталғалы білім ордаларын 7000-дай адам паналаған. Руслан Нұрланұлы, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Батыс Қазақстан облысында 550 үйді су басып, 7000-дай адам эвакуацияланды. Қиындықты жеңуге барша қоғам атсалысып жатыр. Облыстық орталық мешіт жанынан қайырымдылық керуені ұйымдастырылды. Мешітке келушілерден жиналған қаржыға аудандарға азық-түлік, киім-кешек жіберіліп жатыр. Ал этномәдени бірлестіктердің күшімен су басқан ауылдарға 29 миллион теңгенің жәрдемі жөнелтілді. Жақында гуманитарлық жүк Қаратөбе ауданына аттанса, енді кезекті көмек Бөрлі ауданына бет алмақ. Әуелі халықты сабырлыққа, бірлікке, ауызбіршілікке көмектесуге шақырамыз. Жалпы осы жағдай болған күннен бастап Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын тапсырма берді. Барша қайырымдылық шаралар болсын, баршасын мешіттің жанынан атқаруға және ауылдарға барып қарайласуға, адам балдары жаңағы қиындыққа ұшыраған ағайындарға қарайласуға үндеп жатыр. Сондықтан осы мешітіміздің жанынан міне қайырымдылық керуені ашылды. Осы табиғи апат ол айтып келмейді. Енді облыс тұрғындары үшін, зардап шеккендер үшін бір қиындық, бірақ әр қиындықтан кейін бір жеңілдік бар деген. Біз ассамблея болып, этномәдениет бірлестігі болып, облыс кәсіпкерлерімен бірлесіп, су тасқынынан зардап шеккендерге жәрдем қолы ұзатамыз. Түркістан облысы Мақтаарал ауданының тұрғындары да батыс өңірге 80 тонна гуманитарлық көмек жөнелтті. Аудан тұрғындары мен кәсіпкерлері, мәслихат депутаттары мен қоғам белсенділері еріктілер 2 күнде үлкен 2 жүк көлікті қажетті заттарға лық толтырды. Көмек қолын созуда 2023 жылы тасқын судан зардап шеккен Үргебас, Жеңіс, Фирдауси ауылдары белсенділік танытты. Кезінде бізді де су басты, сол кезде Батыс Қазақстаннан қандай көмектер келді, Алла разы болсын. Сол бүкіл Мақтаарал ауданына Жеңіс ауылының атынан аманатты арқалап, құдай қаласа, Ақтөбе облысына аттанып бара жатырмыз. Елордалықтар да игі бастамадан қалыс қалмады. Су басқан аймақтарға гуманитарлық көмек жөнелтіліп жатыр. Әзірет Сұлтан мешітіне ағылған жамағат азық-түлік, киім-кешек, көрпе-жастық жеткізді. Сонымен қатар тасқынмен күрес шараларына қажетті күрек пен қапшықтар да ала келген. Қиын қыстау кезеңде ауызбіршілік танытып, көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созу асыл дініміздің айқын көрінісі дейді Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілдері. Бас мүфти Наурыз Ағаш тағаның хазіретіміз қиындықта ел бірге деген үлкен ұран көтерген болатын. Осы шараның аясында бүкіл Қазақстандағы мешіттер жалпы елден
жылудың жиналуына ұйытқы болып жатыр. Біздің 5-ші қазір үлкен фура машинамыз жолға шығып жатыр. Нақтырақ айтатын болсақ, біз Қостанайға ең бірінші жылу жібердік. Кейін Ақтөбеге 2 фурамыз жібердік. Кейін Оралға кетіп жатыр. Қызыл судан зардап шеккен өңір тұрғындарына барша қазақстандықтар қол ұшын беруде. Елдегі жағдайға бейжай қарай алмаған белсенді азаматтар қайырымдылық шараларына ұйытқы болып, көмекке мұқтаж өңірлерге жылу жинап жатыр. Қазір гуманитарлық көмек зардап шеккен аймақтарға елдің түкпір-түкпірінен жөнелтілуде. Игі іске ұйытқы болған қайырымды жандар жайында әріптесім айтып береді. Қиын сәтте қазақ елі бірлігі мен ынтымағын таныта білді. Талай сыннан өткен еліміз бұл қиындықты да қаймықпай еңсереді. Су тасқынынан зардап шеккен ағайынға көмек Қазақстанның әр тарапынан келуде. Жақыныңа өз еліңе жанашыры болудың нағыз үлгісін Бәйдібек ауданының азаматтары көрсетуде. Қазақ елінің бірге екендігін көрсетіп, мына Ақтөбелік ағайындарға жіберіп отқан көмектеріміз Алла қайырын берсін. Қайырсын жолдарын ашып қойып, құдай саушылауларына сау. Қазақ жұмыла көтерген жүк жеңілдейді. Тасқыннан зардап шеккен ағайынға қол ұшын беруге құлсарлық азаматтар да ұйытқы болды. Ассаламу алейкум қазақ елі. Біздер мына құлсары командистері мына елбасына күн туғанда біздер көмекке шығып жатырмыз. Біздер өздеріміздің күшімізбен осы қолымыздан келгенше барынша көмектесіп жатырмыз. Арнайы жүк көлігіне тиелген гуманитарлық көмектер апатты аймақтарға еліміздің барлық өңірлерінен жөнелтілуде. Егістердің ортасынан жаңа қорған тұрғындарды табылып, ел жағдайына бейжай қарамайтындықтарын көрсетті. Армысыздар, құрметті жаны жомар, жаңа қорғандық жерлестер, осылай газелдер қойып жатырмыз. Өздеріңіздің көмектеріңізді бізге алып келіп берсеңіздер болады. Біз біргеміз! Халыққа көмек беріп, жылу жинауға атсалысып жатқан жекелеген азаматтар, кәсіпкерлер, блогерлер мен журналистер бар. Нұрбек Бекба өз парақшасында тасқын шайып кеткен ауылдарға киіз үйлер апаруды қолға алған жазған. Сондай-ақ журналист Оңғар Қабден бастаған азаматтар Қостанай облысы Жангелдин ауданы Торғай ауылына гуманитарлық көмек жеткізген. Ал 24 кезет телеарнасының жүргізушісі Азамат Әбілқайыр әлеуметтік желідегі оқырмандарының көмегімен ойылдағы ауылдастарына 5 миллион теңгеден астам қаржылай көмек жинаған. Туған жерім ойылға жерлестеріме көмек керек деп, құрметті достар, осы өзімнің инстаграмда, тиктокта сіздерден мен көмек сұраған едім. Тасқыннан зардап шеккен ауылдастарыма 100 теңге болса да, 1000 теңге болса да одарыңызшы деп өздеріңіздің алдарыңызға шыққан. Жақсылықтың үлкен кішісі жоқ. Елдегі жағдай кім-кімді болмасын елеңдетпей қоймас. Ал бұл балалар қайырымдық шараға асық жинау арқылы атсалысқан. Бала жастан елді ойлаған оқушылардың әрекеті желі қолданушыларының таңданысын тудырды. Не берейін деп атсыңдар? Қайға бересіңдер оны? Балалар ойнасын деп асық бересіңдер ма? Өздерің сияқты жігіттер асықтары суға ағып кетті деп ойлап тұрсыңдар ма? Молодец, апа, осында бер жіберіңіз аманаттарыңды, апарып береді. Су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға оқу орындарының студенттері де көмек қолын созуда. Шығыс Қазақстан университеті жастарының ұйытқы болуымен апат болған өңірлерге азық-түлік өнімдері, гигиеналық заттар, киім-кешек жөнелтілді. Оқытушылар болып бірігіп көмек қолын жинаудамыз. Қызыл судан зардап шеккендерге Қазақстан халқына қорынан да көмек беріледі. 5 миллиард теңге қаржы жаңа үйлер салуға, тұрғындардың басқа да шығындарын өтеуге бағытталады. Ол қаражат 200 тұрғын үй салуға жеткілікті. Енді 30 сәуірден сәуірге дейін түскен барлық ерікті қайырымдықтар зардап шеккендерге алдын тұрғын үй салуға жіберіледі. Қор сайтында донорлар мен аударылған сомалардың мөлшерін көрсетілген есеп орналастырады. Енді 5 сәуірге жағдай бойынша қордың шоттарына компаниялар мен жеке тұлғалардан 850 миллион теңгеден астам сомаға қайырымдылық жарналары түсті. Елде тасқынға қарсы шаралар белсенді жүргізіліп жатыр. Ал зардап шеккен көңілі жадау жұртты қолдауысы одан әрі қарқынала түсті. Қуандық Танабас, 24 кезет. Енді өзге де ақпараттар. Қазақ бейнелеу өнерінің жауһарлары жұрт назарына ұсынылды. Елордада дала кескіндемесі, рәміздер, бояулар, бейнелер атты сурет көрмесі өтті. Онда Әбілхан Қастеевтен бастап 50-ге жуық қылғалам шеберлерінің таңдамалы туындылары қойылды. Тереңнен тамыр тартқан төл мәдениетіміз бен тарихымыздан сыр шертетін 250 сурет көпшіліктің көңілінен шықты. Айта кетейік, салтанатты шара ұлттық музейдің 10 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылды. Көрменің мақсаты қазақ бейнелеу өнерінің тарихын, даму үдерісін көрсету,
Сонымен қатар көрмеге әлемге танымал классиктерімізбен қатар жас қылқалам шеберлерінің жұмыстары қойылған. Ұлттық музейімізде 14-тен астам коллекция бар. 200-ден астам жәдігерлер сақтаулы. Олардың барлығын әрине экспозициялық алаңдарда көрсету мүмкін емес. Сондай-ақ музей мерейтойын атап өту мақсатында жыл көлемінде 40-қа жуық көрме мен тақырыптық конференциялар өткізіледі. Тіпті алда әлемдік классик суретші Леонардо да Винчидің туындысын көпшілік назарына ұсыну жоспарда бар. Алматыдағы ботаникалық бақта регел қызғалдағы гүлдет. Ол тек Қазақстан аумағында өсет. Шу іле тауларының тасты және жартасты беткейлерінде кездесетін гүлдің пиязшығы ботаникалық баққа 10 жыл бұрын әкелінген. Ақ түсті, түбі сары гүлдің сабағы өте қысқа келеді. Сонымен қатар регел қызғалдағы көптеген параллель сызықтары бар жалғыз жапырағымен ерекшеленеді. Альпинари коллекциялық аймағында бұдан өзге Кауфман, Шренка қызғалдақтары гүлдеп тұр. Ал мамыр айында мұнда келіп Леммерс, Грей өсімдіктерінің жайқалғанын көруге болады. Регел қызғалдағы Қазақстанның қызыл кітабына енген, негізінен таулы аймақтарда жаңағы тасты жерлерде өседі. Яғни тастың арасынан жарып шығады. Бұл қызғалдақ өсімдіктердің жаңағы экологиялық жағдайына байланысты жағдай жасалынған. Жаңа регел қызғалдағына мысалға құм, тас араластырылып, және мынандай тастар қойылды, солардың арасында отырғызылған. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.